Ел жаңалықтарын оралайық. Ақтөбеде мектептің 42 оқушысына манту ұстамасының орнына БЦЖ екпесі жасалған. Әрі әдеттегі иыққа емес, білекке беріліпті. Салдарынан вакцина алған балалардың қолы әлі толық жазылмай жүр. Осы мәселе бойынша қазір прокуратура қылмыстық іс қозғап тергеу жүргізіп жатыр. Мектептің бірінші сыныбында 61 оқушы бар, оның 11-іне ата-анасы екпе салуға рұқсат бермеген және тағы 8-інің медициналық тексеруден соң екпе алуға болмайтынын анықталған. Нәтижесінде 42 балаға вакцина салынған. Облыстың бас дәрігері оқушылардың денсаулығына ешқандай қауіп болмайтынын айтуда. Дәрігер 41 жыл стажы бар педиатрдың. Медсестра 34 жыл стажы бар. 3 жыл осы мектепте жұмыс жасайды. Сондықтан біздер енді ешқандай неге қарамастан, бірінші осы дәрігер мен медсестраны жұмыстан босатамыз. Біздің департаменттен медициналық мекемеге қатынасты тексерістер басталды. Ол бойынша тиісті шаралар қолданады, құқықтық органдарға барлық материалдар жолданады.